Назар аударыңыз. Түнде ішуге болмайды. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Егер хабарды толық білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылып, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Эндокринолог айранның зияны туралы айтты. Айран шөлді қандырады, жүйке жүйесіне пайдалы әсер етеді. Бұлшықеттердің шамадан тыс кернеуін жеңілдетеді, тітіркенуді азайтады, ас қорытуды жақсартады, иммундық жүйені нығайтады, темірдің, кальцийдің және дәрумендердің сіңуін жақсартады. Айранды кез келген уақытта іше бермеңіз. Бүгінде дәрігерлер түнде айран ішу зиян екенін айтады. Дәрігер, эндокринолог Зухра Павлованың айтуынша, түнде таза судан басқа еш нәрсе жеп ішпеген дұрыс. Ал түнде айран ішу әдеті пайда әкеліп қана қоймайды, керісінше зиянын да тигізеді. Мәселе оның құрамындағы жоғары инсулин индексінде жатыр. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Арнамызға жазылып, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Сау саламат болыңыз.